Шымкентте Орталық Азия елдерінің 9-шы халықаралық театр фестивалі ашылды. Үздік театр қайраткерлерінің басын қосқан ауқымды мәдени шара Жұмат Шанин атындағы Қазақ академиялық драма театрының мерейтойына орайластырылды. 95 жыл ішінде театр мәдени саланың дамуына зор үлес қосып қана қоймай, көптеген көрнекті актерлер мен режиссерлер үшін маңызды мектепке айналды. Фестивалдин ашылуу Кызыл Кілемдеги салтанатты шеруден басталды. Мәдени іс-шараға өнер ұжымдары мен театр майталмандары шақырылған. Жиналған қауымды қала әкімі құттықтап, Жұмат Шанин атындағы Қазақ академиялық драма театрының еліміздің мәдени өміріндегі орнына тоқталды. Осынау жылдар ішінде еліміздің іргелі рухани орталықтарының бірі ретінде жасампаз халқымыздың және жас ұрпақтың бойына ұлттық құндылықтарды сіңіріп, тарихи сананы жаңғыртып, өнерді өрге сүйреп келе жатқан бұл театрдың отандық мәдениеттің дамуына қосқан үлесі қомақты деп білемін. Ғасырға жуық тарихында театр сахнасында әлемдік және қазақстандық классиктердің көптеген туындылары қойылды. Өнер ұжымының еңбегі ерен, олардың көпшілігі бүгін марапатталды. Біздің театрымыздың бүгінгі таңда халықаралық, республикалық деңгейдегі театр фестивальдарында қоржыны сүбелі жүлделерге тола. Бүгін бізге түркі әлемі келіп, бірге тойласып жатқан біз үшін үлкен мәртебе, құрмет. Көрермендер Қырғызстан, Өзбекстан, Түркия, Қарақалпақстан, Татарстан, Әзербайжанның театр өнерімен танысады. Театр фестивальдары. Мұндай фестивальдер әр елдің тарихы мен дәстүрін, мәдениеті мен өнерін танып білуге мүмкіндік береді. Келешекте қазақ тілінде сахналық қойылым қою, қазақстандық әріптестерімізбен бірге драмалық туындылар жазу жоспарда бар. Қойылымдардан бөлек фестивал қонақтары үшін халықаралық марапаттарға ие болған майталмандар шеберлік сабақтарын өткізеді. Достық Талғатұлы, Шымкент 24 кейзет.